Жалпы 374 шақырымды құрайтын Адырбеков көшесінің Жібек жолы мен Мәншүк Мәметова көшелеріндегі бөлігінде құрылыстың келесі кезеңі наурыздың 10-ында бастауын алған. Көшенің осы бөлігінде өтетін жылу жүйелері алдын ала жаңаланды. Қазіргі таңда ескірген газ құбырларын алмастыру жұмыстары жүргізілуде. Жобалық сметалық құжатқа сәйкес электр бағаналары да жаңаланбақ. Жолдың ені 15 метрге дейін кеңейтіледі. Осы жолдың кеңейту себебінен сол өзіңіз айтқан қызыл сызыққа енді өтіп кеткен кейбір учаскелердің қабырғалары или қорғандары болсын, үйлері болсын, олардың кедергілері бар. Иә, оларды уақытысында дер кезінде шешуге әрекет қылып жатыр басқарма. Өзіміз де соны барып, иә, кедергілер бар. Именно мынау біздің Жібек жолынан жалпы алғанда сол Жандосовқа дейін қалған учаскеде сол үйдің қызыл сызыққа өтіп кеткен үйлерді изъятия мәселесін қарастырып жатыр. Мердігер Базис К серіктестігі ұзындығы 700 метр жол бөлігін мамыр айында бітірсе, қалған Мәншүк Мәметова мен Жандосов көшелерінің аралығын жылдың соңына дейін аяқтауды жоспарлауда. Құрылыс барысында туындаған мәселелер тапсырыс беруші қалалық жолаушылар тасымалы және автомобиль жолдары басқармасы тарапынан шешілуде. Құрылыс барысында біз барынша сол мекемелерге кіру жолдарын уақытыншалық ашып қоямыз. Ол допуск болады кіріп шығуына, автокөліктерінің жаяу жүргіншілерінің өзіне өткізуіне. Ол құрылыс барысында ғана, құрылыс барысынан кейін оның барлығын кірер жолдарын тіктеп кетеміз, қалпына келтіріп. Жалпы Адырбеков көшесіндегі жолдың күрделі құрылысына 2,6 миллиард теңге қарастырылған. Биыл екі кезең бойынша 2,9 шақырымды қамтитын құрылыс жұмыстары жобалық сметалық құжатқа сәйкес жүргізілуде. Тиісінше қаржы да кестеге сәйкес игерілуде, дейді мердігер. Шынар Оразова, Амантай Әулібеков, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.